Алматы облысы Үшқоңыр су шаруашылық колледжінде Қарасай аудандық тарихи-өлкетану мұражайының ұйымдастыруымен елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында келелі кездесу өтті. Жиынның басты мақсаты жастарға ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп, олардың білімін және руханиятын дамыту. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасын насихаттаумен жүрміз. Өйткені оның ішінде болашақ ұрпаққа керекті көп мәселелер бар. Және көбінесе сұрақтар тыңдармандардан да бізден де қойылып кішкене тартындырақ болу үшін өтіп жатыр. Мына Сырым Әуезхан келіп өлеңін оқып жатыр, ойларын пікірін білдіріп жатыр. Сондықтан ол кісілерге де рахметімізді айтамыз. Аталған білім ордасының ұстаздары мен шәкірттері рухани кештен мол ғибрат алды. Көкейлеріндегі түйткілді сауалдарына тиісті жауаптарын алып, үлкен әсерге бөленді. Балаларымыз үлкен қызығушылықпен тыңдап, жан жақты осы болашақта біз қандай іс істеуіміз керек деген сияқты сұрақтарды ағайымызға қойып, толыққанды жауабын алды. Рухани жаңғыру не үшін керек екенін, біздің халыққа қандай әлеуметтік, қандай көмек беретінін түсініп, осы қонақтар арқылы өз ойымды түйдім. Білімді жастар ұлт келешегі. Студенттердің руханиятын дамытып, білімін арттыруды көздеген игі шара әлі де жалғасын таппақ. Ел дамуына атсалысып жүрген азаматтарымызға Алла разы болғай. Сырым Әуезхан, Дидар Елеу, Асыл Арна.